Бізге белгілі, Өскемен қаласында бұрында бізде атшабар болған ипподром, бірақ дәл қазір Өскемен қаласында ипподром жоқ. Дегенмен де ат спорты, жалпы ұлттық спорт түрлері қатты дамып келеді. Сондықтан осыны қолдау мақсатында, ат үстіндегі азаматтардың жаңағы бастамасын қолдау мақсатында облыс басшылығының тапсырмасымен ипподром салу мақсатта бар. Сондықтан бүгін сол ипподром салынатын жерге арнайы келдік, сіздерге көрсетейік деген мақсатпен. Сонымен қатар осында жаңағы ат спортымен айналысып жүрген азаматтарды шақырдық. Өйткені бұл спецификалық жаңағы ғимарат болады. Барлық ескертулермен, барлық ұсыныстармен ескеріліп салынады. Бұйыртса биыл бастаймыз деген жоспар бар. Менің ойымша бұл ұлттық спортты дамытуға, жалпы мынау ата-бабамыздың бұрыннан бері бізге сақтап берген спорт түрлерін ары қарай дамытуға өте үлкен үлесін қосады.